Қарапайым еңбек адамдарын насихаттауды үдете түсу керек. Бүгін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының кітапханасында өткен дөңгелек үстел барысында осындай ой айтылды. Басқосу барысында 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері жайы кеңінен талқыланды. Кездесуге келгендердің ойынша жолдауда белгіленген саяси және экономикалық шешімдер еліміздің әлемдегі 30 озық елінің қатарына қосылу процесін тездетіп, тұрақты дамуына ықпал етеді. Адами фактор, адамдық фактор деген гемен ойымша өз көп тоқталуымыз керек. Осы ойды айтып атқан президенттің өзі де. Неге? Өйткен ол, қарасаңыздар, ылғи астынсыз айтып отырады. Бұл менің еңбегіміз, бұл менің халқымдың еңбегі, халқыма арқа тұтамы деген сияқты ойларды жиі-жиі айтады. Бұнымен келіспеуге болмайды.